Селедка балығын тез әрі оңай қалай тазалаймыз? Алдымен балықты жақсылап жуамыз, құрғатып сүртеміз және басын алып тастаймыз да, іш құрылысынан тазартып аламыз. Тағы да балықты жан-жағын тазалап, сүртіп шығамыз. Және де дәл видеода көріп тұрғандарыңыздай, жанынан бастап осылай ұзын ұзыннан кесіп шығамыз. Жан-жағында қанаттарын алып тастаймыз және ортасы кесілгендіктен, бізде сыртқы қабығы оңай алынады. Видеодағыдай етіп алып тастаймыз барлығын. Құйрығынан ұстап тұрып, қабырға бөлігін қылқанынан ажыратып аламыз. Өте оңай ажыратылады. Және де енді жан жондарын осылай оңай ажыратып аламыз. Осылай балықты өте оңай әрі тез тазалап